Assalamu alaikum ardaqtağan hürmetli körmen. Narpay Aralbayov kanalında suhbat, online suhbat, jedel suhbat. Bugünkü emneki ikinci material dayındap jatırmız. Dal qazir bizben baylanısta Almaty qalasından saysattanuvchi Nurgeldi Abdıganiyev. Qayırlı gün. Qayırlı gün Nartay Mırza jäne arna körmendери. Әлемдік геополитика һәм әлемнің картасын шахмат тақтасы деп алса, бүгінгі таң сіз күтпегендей атты ма, жоқ па? Жоқ, ерте ме кеш пе дәл осындай бір оқиғалардың болатыны бұрыннан белгілі еді, болжамды түрде, өйткені Ресейдегі жеке әскери компания һәм Ресей саяси элитасының тым әскериленіп кетуі аяғы отқан әкеліп соқтыратыны және Ресей империшіл билігінің Украинаға жасаған басқыншылық соғысының нәтиже бермеуі, шегіністен шегініске ұласуы ерте ме кеш пе осындай оқиғалардың желісіне әкеліп соқтыратыны белгіледі. Неге Пригожин Ростовқа яки Ресейдің өзіне қарай шабуыл жасады? Неге Пригожин? Біріншіден Пригожин мен Ресей қорғаныс министрі Сергей Шойгудың арасындағы дау бұған дейін әбден пісіп жетіліп кондициясына келіп ушығып келген еді. Біз кешегі оқиғалардан дәл Пригожиннің өзінің жан сақтау әрекетін немесе амалын қарастырып жатқан байқасақ болатын шығар. Өйткені өйткені Пригожиннің бұған дейінгі жасаған мәлімдемелері Ресей президентіне қарсы бағытталмаған. Ресей қорғаныс министрі Сергей Шойгу мен оның орынбасары Герасимовқа және Ресейдің әскери басшылығына бағытталып келген еді. Яғни жерден алып жерге салған неше түрлі даулы мәлімдемелер жасап, алайда сол мәлімдемелерінің ең даулы бұл кешегі жасаған Пригожиннің мәлімдемесі болды. Ресей қорғаныс министрлігі Ресей азаматтарына геноцид жасап жатыр. Ресей қорғаныс министрлігі біздің жыл бойы еңбектеніп жаулап алған территорияларымызды жауға оп-оңай бере салып жатыр. Ресей қорғаныс министрлігі әбден былыққа батқан Ресей қорғаныс министрлігінің қолынан түк келмейді. Ресей азаматтарын, Ресей сарбаздарын өлімге айдап салып жатыр деген секілді өткір мәлімдеме жасады. Артынша көп ұзамай Ресей қорғаныс министрлігі Вагнердің Ростов облысындағы лагеріне соққы жасады деген ақпарат таратты. Шын мәнісінде бұл таратқан бейне ақпараттың өзі күмән келтіреді, өйткені онда бір қандай да бір нақтылықтар, дәлелдер жоқтың қасы деуге болады. Алайда Ресейдегі азамат әскери төңкерістің алғашқы актісі осылай басталып кетті. Енді сол оқиғалардан кейін жаңа Ресей Федерациясының президенті Владимир Путиннің үндеуін көрдім. Путиннің үндеу жасауы бұл ол елдегі саяси элитаның қатты үйленгенін білдіре ме, жоқ әлде расымен де жағдай қатты ушығып кетті ме? Екеуін де білдіреді десек болады. Өйткені Ресей қорғаныс министрлігіне тән әскерден гөрі Украина Ресей соғысында ең көп танымалдылыққа ие бұл Пригожин һәм оның Вагнер жасағы екені белгілі. Айта кетейік, соңғы бір жылдың ішінде Евгений Пригожиннің Ресей азаматтық қоғамының алдындағы авторитеті енді асқан жылдамдықпен өсті. Путинмен дәрежелес деңгейде танымалдылыққа ие болды және қолдауға ие болды. Пригожиннің өткір-өткір мәлімдемелері, Ресей қорғаныс министрлігін сынап мінеген мәлімдемелерінің барлығы Ресей азаматтарының құлағына майдай жақты. Сөйтті де ол Ресей халқы алдында, азаматтық қоғамы алдында үлкен ұпай жинады. Яғни белгілі бір деңгейде Кремльдің империшіл билігіне бәсекелес тіп тудыра алатындай саяси фигураға айналды десек болады Пригожиннің. Ең кемінде Кремль билігі Пригожиннен өзіне осындай оппонент,
көріп отырды, көріп отырды. Және соғыстың алғашқы күндері асқан сәтсіздікке ұшыраған Ресей әскері Пригожиннің әскеріне жалынып көмек сұрауға мәжбүр болды. Яғни алақан жайды. Және Ресей-Украина соғысының осы бір жылдың ішінде үлкен жетістіктерге Ресейдің тұрақты әскерінен гөрі Пригожиннің әскері жетіп отырды. Мысалы, Бахмутты да алған жаңағы Пригожиннің әскері жаңағы ал Ресейдің тұрақты әскерінің жаңағы Херсоннан қалай тымтырақай болып қашқанын, Харкивтен қашқанын көрдік. Сәт-сәт жаңағы лек-лек сәтсіздіктерден кейін Пригожиннің әскері Ресей әскеріне бір тыныс берді да осылайша Пригожиннің беделі арта түсті. Ал Кремль оншалықты деңгейде қолдау табады деп ойламаса керек Пригожинді. Енді одан құтылудың амалын өткеннен бері қарастыра бастаған. Әуелі Бахмуттан шығаруға тырысты, яғни бұйрық берді. Енді Бахмутты тастап шығыңдар, тылға барып демалыңдар деген секілді. Ашық ұрыс алаңдарынан Пригожиннің әскерін бірте-бірте шеттете бастады. Оларды қару-жарақ, оқ-дәрімен қамтамасыз ету жағынан шеттету секілді дүниелерді жүргізе бастады. Осылайша Пригожиннің тынысын тарылта бастаған еді. Бұны әбден жақсы сезіп біліп отырған Пригожин қайта-қайта үстін-үстін дабыл қағып даулы мәлімдемелер жасап отырды. Бірақ айта кетуіміз керек, күні бүгінге дейін Пригожин Путинге қарсы бірде бір мәлімдеме жасамаған. Ол тек Шойгу мен Герасимовке қарсы сөйлеп отырды. Алайда бүгін ол алғаш рет Путинге қарсы мәлімдеме жасады. Жаңа президент Путиннің Пригожин Пригожиннің бүлігіне қатысты жасаған жолдауынан кейін иә. Тағы бір сауал. Көріп отырмыз. Ресей тарапының генералдары мен жаңа Пригожиннің өзі бар, ол тараптағы адамдар бар. TikTok былай қарағанда әлеуметтік желі арқылы мәлімдеме айтумен соғысып жатыр әлеуметтік желі арқылы да. Біріне бірі қарсы мәлімдеме жасаумен. Бұл ненің белгісі? Шын мәнісінде ақпараттық соғыс өте маңызды ғой, өйткені халық кімнің жағына шығады деген тезис халық кімнің жағына шығады деген фактор өте маңызды да. Ал Пригожин осыған дейін әлеуметтік желілерді өте белсенді пайдаланып келді. Ал Ресейдің ресми мемлекеттік бұқаралық ақпарат құралдарында Пригожиннің еңбегін жоққа шығаратын көп әрекеттер жасалған болатын. Әсіресе Пригожиннің жасағының Бахмутты алғаннан кейін Ресей бұқаралық ақпарат құралдарында насихатталуынан байқасаңыз болады. Пригожиннің өзі де бұл туралы мәлімдеме жасады. Біздің жеңісімізді Шойгу ұрлап алмақшы. Яғни біздің Бахмутты алған еңбегімізді жоққа шығарып, как будто Ресейдің әскері Бахмутты алған секілді қып көрсетіп жатыр. Бұл өте қате, бұл әділетсіздік деген секілді мәлімдемелер жасаған. Сондықтан Ресейдің ақпараттық айдынында да үлкен шайқас жүріп жатыр. Бірақ айта кетуіміз керек, Пригожинде тек қана телеграм арналарымен бірлі жарым бұқаралық ақпарат құралдары бар. Ал Ресей тұрақты әскерінде, яғни Кремль режимінде бүткіл бұқаралық ақпарат құралдар олардың қолында. Әсіресе соңғы Ресейдегі ино агент туралы заң қабылдағаннан кейін Ресейдің бүкіл ақпарат құралдары Кремльдің ашты алақанында, жұдырығында болды. Өзге альтернативті баламалы пікір айтатын бұқаралық ақпарат құралдарының барлығын бұлар шетел агенті деген желеумен жауып қудалап қуғындап түбіне жетті десек деп болады. Сондықтан қазіргі ақпараттық майданда Кремль өзінің қолында бар ресурсты түгел пайдаланып жатыр десек болады. Енді Путиннің жаңағы мәлімдемесіне келейік. Сол жерде мынадай үзінді бар. Бұл Ресейге жасалған соққы, біздің жауабымыз қатаң болады. Бүлік пен лаңкестік жолына түскендердің барлығы қатаң жазаланады. Ведомстволық бұйрық алды, ведомстволар шешуші шаралар қабылданады. Ростовты блоктан шығару үшін әскери бүлікті кім ұйымдастырып қол көтерсе, сол Ресейге опасыздық жасады және ол үшін жауап береді деді, бірақ фамилия жоқ. Енді қарапайым тілге аударайықшы осыны. Қарапайым тілге аударатын түгелі жоқ. Біріншіден Путиннің бұл мәлімдемесі Пригожинге соғыс ашқан мәлімдеме десек болады. Сіздің айтып атқан
астарыңызды түсіндім. Мен оған тоқталам бірінші. Осы Путиннің мәлімдемесі һәм оған Пригожиннің жауабына аз кем тоқтала кеткен жөн санап отырмын. Путин бірінші кезекте ашықтан ашық Пригожинге қарсы бірінші рет мәлімдеме жасады. Екінші, Пригожинде көп күттірген жоқ. Путин қате таңдау жасады. Ол өзіне зиян келтірді. Енді біздің жаңа президентіміз болады деді де алғаш рет Путинге қарсы мәлімдеме жасады. Бұл біз жоғарыда айтқан Ресейдегі әскери төңкерістің бүліктің ресми түрде расталғанын дәлелдейді десек болады. Екінші, Пригожин бұндай қарқынға қалай жетіп отыр? Яғни айналасы 10 сағаттың ішінде Пригожин жасағы, Вагнер жасағы Ресейдің Ростов қаласын оп-оңай басып алды, Воронежді басып алды, енді Краснодар мен Волгоградқа бет алып бара жатыр деген әлеуметтік желіде ақпараттар бар. Яғни осындай күшке 25 мың ғана әскер санымен қалай жетіп отыр дегенге келетін болсақ, сөзсіз Ресей саяси һәм олигархиялық элитасының ішінде Кремльдің қазіргі режиміне қарсы немесе көңілі толмайтын элиталық топтар, кландық топтардың бар екені жасырын емес. Мен осыған дейінгі сұхбаттарымда да Нартай бауыр айтып жүрім, Ресейді азаматтық төңкерістің елесі кезіп жүр деп. Ресейдің болашағына қатысты бір қатар болжамдар жасалады ғой, жасалып келді. Мысалы, Ресей Украинада жеңіле тұрғын болса, бірнеше мемлекетке ыдырап кетеді екен, Ресей бөлініп кетеді екен, тағысын тағы деді. Мен айттым өз пікірімді субъективті, Ресейдің ыдырауы деген нұсқадан гөрі мен Ресейде азаматтық төңкеріс болады деген нұсқаға көбірек сенемін. Өйткені қазіргі Кремль режимінен зардап шегіп отырған Ресейде үлкен саяси топтар бар, олигархиялық топтар бар. Батыс пен еуропалық қауымдастықтың өркениетті мемлекеттердің дүркін-дүркін санкциялары енді-енді әсерін бере бастады. Күні бүгінге дейін осы соғыстың бір жыл бір жарым жылының ішінде миллиардтаған шығынға батқан, миллиардтаған қаржысын жоғалтқан ресейлік олигархтар бар. Олар да қалтасы түгесілгенше қарап отырмайды. Олар да қазіргі режимнің саясатының қате екенін енді түсіне бастаса, онда жаңағы Пригожин секілді тұлғаларды пайдаланып төңкеріс әрекетін қаржыландыру әбден мүмкін. Сондықтан біз білеміз, бұндай масштабтағы операция, Пригожиндікін айтамын, үлкен қаражатсыз іске аспайды. Сондықтан Пригожиннің артында дәу қалталы, терең қалталы олигархиялық топтар, реваншистік топтардың бар екені жасырын емес. Путиннің де жаңағы ешкімнің атын атамай, түсін түстемей, бірақ бүлікті кімдер бастаса, көрсе түрде солар жауапқа тартылатын болады деуінің де себебі сол. Өйткені ол да біліп отыр. Демек, Кремль мен Пригожиннің арасындағы байланыс бітті, үзілді дейді, ол болды десек болады. Өйткені дәл бүгінгі Путиннің мәлімдемесі һәм оның ізін ала жасалған Пригожиннің мәлімдемесі бұл вабанктық мәлімдемелер десек болады. Енді Путин Пригожинді сатқын деп кәдімгі ашық түрде айыптады. Пригожинде бізде енді басқа президент болады деді. Енді қараңыз, жаңағы телеграм каналдарда тарап жатыр, Украина президентінің кеңсесінің кеңесшісі Михаил Подоляк айтқан екен, элита арасында жік айқын көрініп тұр, Ресейде бәрі шешілгенде кейіп таныту мүмкін емес, біреу міндетті түрде жеңілуі тиіс, не Пригожин, не ұжымдық антипригожин деді. Сіздіңше кім жеңіледі? Бұл сұраққа жауап беру өте қиын. Нақты Пригожин жеңеді, не жеңіледі дей алмайсыз. Бірақ объективті саналы түрде қарайтын болсақ, дәл қазіргі әскери төңкеріс актісі бұл я бір я екі актілі ғана дүние болады, және ол көпке созылмайды, жуық арада басылады. Сіз бұны және Кремльдің қазіргі билігі, авторитарлы импершіл билігі өз билігін оңайлықпен бере салмайды. Бұл бір. Екінші, жасырмауымыз керек, Ресейдің қазіргі азаматтық қоғамының ішінде президент Путинді жақтайтындар өте көп.
ол 80% шамасында және бүгінгі президент Путиннің мәлімдемесінен кейін Воронежде жүрген жергілікті азаматтардың вагнерліктерді қалай қарсы алып жатқанынан ақ осыны байқауға болады. Эй, Путинді тыңдадыңдар ма, сендер не бүлдіріп жүрсіңдер деген секілді наразылық көңіл күймен вагнерліктерді қарсы алып жатыр. Сондықтан айтып отырмын ғой жоғарыда, Кремльдің қолында мемлекеттік бұқаралық ақпарат құралдары, пропагандалық механизмнің барлығы Кремльдің қолында. Және олар соны пайдалану арқылы халықтың санасына жұмыс жасайды, халықтың құлағына жұмыс жасайды. Пригожиннен сатқын жау етіп, Пригожинді осыған дейін батыр, жеңіске жеткен тұлға ретінде телеграм арналар әлеуметтік желілер дәріптеп келсе, енді мемлекеттік телеарналар Путиннің жаңағы сатқын деген мәлімдемесінен кейін Пригожиннен халық жауын жасап шығарады. Және Ресей халқы соған сенеді. Өйткені олар осы күнге дейін Ресейдің империяшыл билігінің басқыншылық соғысын қолдап отырды. 80% шамасында. Енді бір екі күнге созылады дедіңіз. Бұны сіз Ресейде әскери төңкеріс басталды дейсіз ғой. Әскери төңкерістің алғашқы актісі. Әскери төңкерісті бағалайсыз бұны? Мен солай бағалайын. Енді белгілі саясаттанушы, мәжіліс депутаты Айдос Сарым таңертең былай деген екен, менің ойымша бұл бүлік ол қандай да жолмен басылады, мәселенің қалай ушығатынына ушықпайтынына байланысты, меніңше Ресейдің бұл бүлікті басып жаншуға толық әлеуеті жетеді дейді. Сіз бұған қосыласыз ба? Келісемін. Енді ақпараттық майданда да, әскери майданда да оған Ресейдің қазіргі империяшыл билігінің қауқары жетеді. Жақсы, түсінікті. Енді қазір Украина дереу контршабуылға көшу керек па, осыны пайдаланып? Контршабуыл Украинаның осыған дейін жалғасып жатқанын білесіздер. Дәл осы жаңағы Пригожиннің концерті басталғаннан бері Украина әскері Запорожье бағытында әскери әлеуетін арттырған. Бахмутта да айтарлықтай күшті ала бастағаны бұқаралық ақпарат құралдарында белгілі болды. Сондықтан әрине Ресейдің қазіргі алты ауыз алауыздығын Украина көрмей білмей отырған жоқ, өзінің мүддесіне пайдасына пайдаланатыны бесенеден белгілі. Ұлыбритания разведкасының тыңшыларының түрлі ақпараттары деген көп нәрсе тарап жатыр қазір, енді әртүрлі ақпараттар. Дегенмен батыс пен Америка құрама штаттары әлі де бақылаушы статусында ма, дәл осы жағдайға қатысты кешеден бері? Меніңше бақылаушы статусында. Тек қана былай болуы мүмкін. Осыған дейін Ресейден қуылып кеткен ресейлік олигархтардың ішінде оппозициялық пікірдегі Михаил Ходорковскийдің ғана арнайы мәлімдеме жасап, біз Пригожинді қолдауымыз керек, егер ол Кремльдің қазіргі режимін төңкеруге бара жатса. Өйткені біздің жауабымыз ортақ, оның жолына кедергілерді біз алып тастауымыз керек, қолдауымызды көрсетуіміз керек деген секілді мәлімдеме жасады ғой. Ресейдің шекарасының сыртында Ходорковский секілді тағы да олигархиялық топтар бар. Солар тарапынан Пригожинге қандай да бір қолдау болуы мүмкін, өйткені олар тек қана олигархиялық топтар емес, олар реваншистік топтар. Енді мәжілісмен саясаттанушы белгілі Айдос Сарымның тағы бір пікірі. Ресейдегі әскери қақтығыста Қазақстан қатысуы мүмкін ба деген сұрақ қойылған екен, ол кісі былай жауап беріпті. Бұл Ресейдің өз конфликтісі. Егер ол өз ішіндегі кішкене қосынын баса алмаса, онда үлкен ядролық держава болып әлемдегі екінші армиямыз деп қалай айта алады? Сондықтан ол мүмкін емес депті. Сіз не дейсіз? Бұл тілмен де келісемін. Қазақстаннан көмек болмайды Ресейге. Бұл Ресейдің өз ішіндегі саяси элиталық тартыс біріншіден. Екіншіден Ресей империяшыл билігі ОДКБ-дан көмек сұрамайды дәл қазіргі жағдайда. Мысалы, президент Путиннің мәлімдеме жасауының өзі бірнеше сағатқа кешеуілгеп жасады. Оның өзі Ресейдің саяси элитасының ішіндегі
айтыс тартыстардың қызу жүріп жатқандығын көрсетсе керек. Ал ОДКБ мәселесінде Қазақстан Ресей тарапынан ОДКБ-дан көмек сұралған жағдайдың өзінде Қазақстан тарапы Ресейге ОДКБ аумағында көмек көрсетеді деп ойламаймын. Ол мүмкін емес жағдай. Қазақстан қандай жағдай болмасын, Ресейге ешқандай әскер жібермейді дейсіз. Жібермейді деп ойлаймын. Түсінікті. Енді жаңа элитаралық тартыс, элитааралық жаңағы шайқас деп жатсыз ғой. Осы тұрғыда мына бір мәлімет тараған екен, сізге айта кетейінші. Бақтың мәліметі дейді тек қана мынау самолеттің картасы белгіленген екен, анық-қанығын білмеймін, сізден сұрағым келеді. Бақтың бұқаралық ақпарат құралдарының мәліметі бойынша дейді, Лукашенконың отбасына тиесілі ұшақ Түркияның Бодрум қаласына қонған, Беларусь президенті өзі бортта болғаны туралы ақпарат жоқ деген мәлімет тарады, сіз де көрген шығарсыз телеграм каналдардан. Бұл да электоралдық соғыстың қандай да бір алауыздықтың жаңағы көрінісі ма, және бұл расымен болуы мүмкін оқиға деп санайсыз ба? Бұл ақпараттың не расталған, не керістелгенін әлі оқыған жоқпын, бірақ жалпы Лукашенко семьясына, отбасына тиесілі ұшақтың Түркияның Бодрум қаласына барып қонғандығы туралы ақпарат әлеуметтік желіде жарияланды. Алайда бұл жаңағы бұл да сәйкестік десек, бұл да сәйкестік десек те жаңағы мына Ресейдің өз ішіндегі саяси тартыстарға қатысы бар ақпарат деуге болады. Неге? Өйткені Минсктің қазіргі режимі, яғни Беларусьтің қазіргі режимі, бұл белгілі бір деңгейде Ресей билігінің қазіргі режимінің сателитіне айналып кетті ғой. Сондықтан егер Ресей президентінің басына қандай да бір күн туа қалған жағдайда Лукашенко өз отбасын аман сақтап қалудың, оның да күні көпке созылмайтыны белгілі, сондықтан өз отбасын аман сақтап қалудың қандай да бір әрекеттерін әл әзірден жасай бастаған әрекет десек болатын шығар. Түсінікті. Енді дәл осындай жағдайда, дәл осындай геосаяси шахмат картасында біз өзімізді қалай ұстауымыз керек? Біз нейтралды позициядан айнымауымыз керек, өйткені бұл қақтығыстың, бұл төңкерістің бізге түк қатысы жоқ. Ресейдің өз ішіндегі есеп айырылысу оқиғалары, біз Ресей өз ішіндегі әскери конфликттердің кезінде сол аумақта жүрген Қазақстан азаматтарының амандығына ғана бас алаңдатуымыз қажет. Бұл тұрғыда Қазақстанның сыртқы істер министрлігі Ростовтағы оқиғаға байланысты арнайы мәлімдемесін жасады. Қауіпсіз жерде болыңдар, ұрыс аймақтарына бармаңдар, шекаралық аймақтарға бармаңдар деген секілді ескертуін жасады. Тек қана Ростов аумағы ғана емес, Мәскеу, Мәскеу облысы, Воронеж, Петербург, Краснодар, Волгоград секілді Ресейдің бір қатар аумақтарында азаматтарға дәл осындай қатаң ескертулер жасалуы қажет. Жақсы. Рахмет айтамын сізге уақыт тапқаныңызға, Нұргелді мырза. Сізге де көп рахмет. Заман жұртымыз тыныш болсын. Ары қарай осы саяси оқиғаларға қатысты дүниелерді бірге сараптай беретін боламыз. Сәт сайын ауық-ауық экранға, эфирге шығып тұратын боламыз. Аман болыңыз. Жақсы. Аман болыңыз.